Жаңа оқу жылында бірінші сынып оқушылары үшін цифрлық сауаттылық және әліппе атты жаңа пәндер енгізіледі. Алтыншы сыныптан бастап мұғалімдермен материалдық база болған жағдайда домбыра курсы жүргізілмек. Биыл 1 қыркүйекте облыста 75 мыңнан астам оқушы мектеп табалдырығын аттайды. 472 мектеп жұмыс істейді. Оқушылар саны өткен жылмен салыстырғанда 2,5 мыңға артып отыр. 1 сыныпқа баратындар саны 8 мың оқушы. Оның 4 мыңы облыс орталығы мектептерінде оқиды. Облыста 361 шағын мектеп бар. Бүгінгі күні өңірімізде 6 бастауыш мектеп оқушы санының аз болуына байланысты жабылған. Новый учебный год. Бірінші сынып оқушылары үшін әліппе және букварь оқулықтары салтанатты түрде тапсырылады. Екінші 11-ші сынып оқушылары үшін сынып сағаттары өткізіледі. Биыл 5-ші 11-ші сынып оқушылары үшін парасаттылық, экология, сыни ойлау және эмоциялық интеллект, медиа сауаттылық, зайырлық және дінтану негіздері, кәсіпкерлік және бизнес негіздері оқушылардың таңдауы бойынша жаңа курстар енгізіледі. Оқушыларды тасымалдау мақсатында биыл 18 автокөлік сатып алынады деп жоспарланған. Егер оқушы немесе мұғалім ауру жұқтырса, сынып қашықтан оқыту форматына көшеді. Мұндай оқушыларға компьютер беріледі. Бірінші кезекте компьютерлер табыс деңгейі төмен отбасылардан шыққан балаларға үлестіріледі. Бүгінгі таңда облыстың білім мекемелерінде 25 мыңнан астам компьютер бар. В случае перехода на дистанционное обучение. Қашықтықтан оқу форматында жұмыс үшін интернет керек екені белгілі. Бүгінгі таңда облыстың барлық мектептерінде интернет 100% бар. Оның ішінде 62 мектепке спутниктік байланыс арқылы қосылған. Кең жолақты интернетке 455 мектеп қосылды. Қашықтықтан оқуға көшетін болған жағдайда оқу процесі синхронды және асинхронды форматта Дарын онлайн, EduPack, Microsoft Times, Білімленд білім беру платформаларында жүзеге асырылады. Барлық білім беру нысандарына ашық жобасы енгізілді. Жаңа 2021-2022 екінші оқу жылдары сабақтар санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып дәстүрлі форматта басталады. Сабақтың ұзақтығы 45 минут болады. Биылғы оқу жылында мектеп формасына қойылатын талаптар сақталады. Сонымен қатар классикалық стильдегі киім киюге рұқсат етіледі. Процедура поступления в первые классы общеобразовательных школ. Петропавл қаласында бірінші сыныпқа 3100 бала барады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8%-ға артық. Оның ішінде мемлекеттік тілде оқылатын сыныптарға 507 оқушы, орыс тілінде оқылатын сыныптарға 2593 бала қабылданды. Директорларға барлық санитариялық эпидемиологиялық талаптарды сақтау міндеті қойылды. Орта білім беру ұйымдары 54,1 миллион теңге сомаға дезинфекциялау, санитарлық қауіпсіздік құралдарымен жеткілікті мөлшерде қамтамасыз етілді. Қазіргі таңда білім беру нысандарында жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. 2020-2022 оқу жылында 52 білім беру нысанына күрделі жөндеу жүргізуге 4 миллионнан астам теңге бөлінген. Өзекті мәселелердің бірі әсіресе облыс орталығында мектептерде орын тапшылығы. Биыл Уәлиханов Чкалов көшесінде 900 орындық тағы бір мектеп ашылмақ. Аяулым Жолмұханова, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.